Уралдағы нөмір 3-ші сорғы станциясы пайдалануға берілді. Өткен жылдың мамыр айынан бастап Уралдағы қос кәріз сорғы станциясы жаңғыртылуда. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мамандары құрылыс жұмыстары 2 жылға жуық уақытты алғанын және жоспар бойынша аяқталғанын айтады. Толығырақ әріптесім Айнұр Төлеуғалиқызының бейне материалынан бірге көрейік. Біз қазір Орал қаласының орталығындағы нөмірі 3-ші кәріз су сорғы станциясындамыз. 2 жылға жуық уақытта құрылысы жүрген бұл нысан бүгін пайдалануға беріліп отыр. Мердігер мекеменің айтуы бойынша бұндағы жүйе толықтай автоматтандырылған, сонымен қатар жерасты құбырлары толықтай ауыстырылған. Орал қаласында коммуналдық гидростанциялар мен электр желісіне түсер салмағы артып отыр. Өйткені жылдан жылға облыс орталығының аумағы кеңейіп, халық саны да көбейіп барады. 150 мың абонентті қамтитын жаңа станция сағатына 1500 текше метр шайынды суды өңдеп өткізеді екен. Мұндағы жұмыс түгел автоматтандырылған. Құбырға түскен тұрмыстық қалдықты аппарат өзі турап жағымсыз исті сүзіп алады. Күші 1250 текше метр су сағатына соралады. Автомат түрде жасалған, ерекшелігі вентиляциялық система жасалды. Ол жерден иіс шықпау үшін. Сосын бұрынғы күші бұрынғымен қалды. Жаңадан ашылған нөмір 3-ші кәріз сорғы станциясы 1967 жылдан бері жөнделмепті. Ескірген қондырғылар жиі істен шығып, су беру тоқтатылатын. Шүзденнің ортасында отырып, тіршілік нәрінен тарыққан оралдықтар енді бұл қиындықты да ұмытатын болды. Жөндеу жұмыстары өткен жылдың мамыр айында басталған. Тапсырыс беруші мекеме Орал қаласының әкімдігі. Нысанның ашылу салтанатына қатысқан аймақ басшысы Нариман Төреғалиев облыста 3 кәріз су сорғы станциясының құрылысы аяқталатынын және 2035 жылға дейін шаһардағы коммуналдық мекемелер толықтай жаңғыртылатынын мәлімдеді. Сөйтіп біз толықтай қалада осындай үлкен жоспарлы түрде 2035-ке дейін осының бәрін жоспарлап қойдық. Сөйтіп қала қауіпсіз жаңа өмір сүру үшін осындай жағдайлар жасап жатырмыз. Ғимарат 2 қабаттан тұрады. Құрылғылар автоматты түрде жұмыс жасайды. Ағып келіп жатқан судың қысымы туралы мәліметтерді монитор арқылы бақылауға мүмкіндік туған және қызмет көрсетудің сапасы жақсарады. Барлығы 30-дан аса техника осы бағыттағы жұмыстарға тартылады. Естеріңізде болса, осы ауданның тұрғындары бұған дейін жағымсыз иіске байланысты шағымданатын еді. Сала өкілдері топырақтың толықтай ауыстырылып, орнына жаңасы төселгенін айтады. Яғни бұрынғы шайынды су жерге толықтай сіңіп қалған еді. Енді бұл олқылықта толықтай шешімін тауыпты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.